Еліміздің таулы аймақтарында қар көшу қаупі сейілмей тұр. Қасселден қорғау мемлекеттік мекемесінің мәлімдеуінше, республика бойынша өткен екі аптада бір жылдық қар көшкінің 85% тіркелген. Қардың сырғуы көбінесе күндізгі уақытта түстен кейін болады екен. Мысалы, жыл басынан бері Алматы маңындағы тауларда 37 рет көшкін болып 34 мың текше метрден астам қар түсіпті. Осыған байланысты тауларға көтерілетін автокөлік және жаяу жүргінші жолдарына блокбекеттер қойылды. Қарда өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп жауған. Оған қоса Ақ-ұлпа орайының жылынуына байланысты буланып, дымқылданып тұр. Жыл басынан бері халықтың автожолдардың және тау шаңғысы базаларының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында 4 профилактикалық қар көшкіні жүргізілді. Мамандар тұрғындарға сақ болуға шақырады. Қар қазір салмағы ауыр. Екіншіден тауға шығатын туристердің қапал жасауы мүмкін, жануарлар болуы мүмкін, я бұрын болса сол 1-2 балдық жер сілкінісі де сол қауіпті жағдай туындыруы мүмкін. Біздің жұмысымыздың тағы бір үлкен бағыт ең қауіпті жағдайды бекітіп, халықтың жүретін нүктелер бекітіп, соның толығымен жауып ұстау керек.